Біздің ағзамыз қауіп-қатерді көрген сәтте ерекше реакция береді. Сол кезде іске қосылатын гормон адреналин. Адреналин бүйрек үсті безінің милы қабатында түзіледі. Ол қанға бөлініп, бүкіл ағзаға әсер етеді. Адреналин қанның бойымен қозғалып әсер ететін мүшеге келіп жақындады. Адреналин стероидты емес гормондар тобына жатады. Оның химиялық құрамы амин қышқылдарының туындыларынан тұрғандықтан фосфолипидті қабаттан жасушаға қарай тікелей өте алмайды. Адреналин гидрофильді гормон, ал жасуша мембранасы гидрофобты болғандықтан тікелей өте алмағандықтан жасуша мембранасындағы арнайы рецепторларға келіп адреналин бекінеді. Адреналин мен рецептор байланысқаннан кейін жин әрі өзі активтенеді. GTP гуанозин трифосфаты 3 фосфат тобы бар жоғарғы энергиялық қосылыс. Ол АТФ сияқты энергия тасымалдаушы молекула, ал GDP 2 фосфат тобы бар төмен энергиялық қосылыс. Гормон рецепторға байланысқанда GDP бөлініп шығады да орнына GTP келеді. Нәтижесінде G ақуыз белсенді күйге өтеді. Белсенді G ақуыз аденилат циклаза ферментіне барып жабысып сигнал береді. Аденилат циклаза АТФ-тен ЦАМФ, яғни цикликалық аденозин монофосфат түзеді. ЦАМФ бұл екінші хабаршы ретінде қызмет атқарады. ЦАМФ жасуша ішіндегі сигналды тасымалдаушы рөлін атқарады. Ол гормонның әсерінен іске асатын ішкі медиатор. ЦАМФ-тің негізгі қызметі протеин киназа ферментін белсендіреді. Протеин киназа фосфорилаза ферментін белсендіреді. Нәтижесінде фосфорилаза гликогенмен жабысып, гликогенді глюкоза 6 фосфатқа дейін ыдыратады. Қорда жинақталған гликогеннен глюкоза 6 фосфаттарды түзеді. Түзілген глюкоза жасушадан қанға қарай шығып, организмге қажетті бөлікке қарай қозғалады. Осылайша адам қорыққан кезде жүректің қатты соғуы қан айналымды жиілетіп, жылдамдатудың нәтижесінде организмге қажетті жасушаларды глюкозамен қамтамасыз етеді. Сіздермен бірге болған Айдан Темірбекова. Егер видео ұнаса, каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар.